Рецепт осындай жеміс жидектерден салат болады. Жаз айларында өте тамаша жегенге, балаларға жасап берсеңіз де жақсы, ерекше. Осындай апельсинді екі бөлікке бөліп аламыз. Ішіндегі мякотын аламыз. Мінекей апельсинді осылай әдемілеп ішіндегі мякотын алып аламыз. Майдалап тураймыз салатқа. Неке осындай жеміс жидектерімізді жақсылап турап алдық. Енді 6% йогуртымызды қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Осылай. Осылай бетіне гранат, мята болса мята салып жіберсеңіз де болады. Осылай әдемілеп қонақтарыңыздың алдына апарсаңыз ерекше болады.